Қайлы түн, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Қандығашта 44 жастағы әйел пойыздың астына түсіп мерт болды. Оқиға кеше болған. Бұл туралы көліктегі ішкі істер басқармасы хабарлайды. Қарақалпақстаннан былтыр көшіп келген азаматша Алматы Ақтөбе пойыздың астына секірген. Ауыр жарақат алған әйел сол жерде жан тапсырған. Тәртіп сақшыларының ақпараты бойынша ол отбасында болған жанжалдың кесірінен өлімге барған. Ол артына хат жазып кетіпті. Қайғылы жағдайға байланысты Алматы Ақтөбе жолаушылар пойызы 28 минутқа кешіккен. Мұсылман қауымы үшін 9-шы шілдеде Рамазан айы басталады. Бүгін облыстық Нұрғасыр мешітінде осыған орай баспасөз мәслихаты өтті. Облыстың бас имамы Әбдімөтәлі Дәуренбеков ораза тұту тәртібін таныстырды. Биыл пітір садақа көлемі бүтін ел бойынша бірдей бекітілді. Оны қалай төлеу керек, қасиетті қадір түні қай күнге сәйкес келеді? Айман Болатқызы біліп қайтты. Алдағы сейсенбі күні Алладан тілек тілеп, ниет етушілер ауыз бекітуді бастайды. Мұсылман үшін бес парыздың бірі болып саналатын ораза тұту биыл 30 күнге созылмақ. Рамазан айы кірер алдында 8-ші шілде күні барлық мешіттерде тарауық намазы оқылады. 9-ші шілде күні 2:40-та ауыз бекітіледі. Ал 3:11-де намаз уақыты кіреді. Осы жарты сағаттың арасында кісілер барынша осы 3:11-ге дейін, нәжі барынша оған жеткізбестен ауыздарын бекіткендері абзал. Қандай да бір себептермен ораза тұта алмайтын адамдар мешіттерге 500 теңгеден садақа салған абзал. Не болмаса 30 кісіге ауыз ашар жасаса, я болмаса ораза жалғасатын 30 күн ауыз ашар жасап, үйінде жамағатты жинаса да сауап. Ал енді 26 мен 27-ші Рамазан күні тамыз айының 3-нен 4-іне ауған түні. Ал енді айт намазы биыл 8-ші тамызда болады. Пітір садақа осы бастан төлене береді. Биыл ел бойынша адам басына 150 теңге деп бекітілген. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәулік. Сенпесе Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамына жарылғыш зат орнаттым деп жалған хабар берген күдікті ұсталып, қамауда отыр. 31 жастағы қала тұрғыны мұндай қадамға мекемедегі қарыз ақшасын ала алмаған соң барғандығын жеткізген. Қамауда отырған ер адамның сөзінше, Сенпесе Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы басшылығы оған 500 мың ақш доллар көлемінде бере жақ. Кәсіпорынның жаңа ғимаратының құрылысына қатысқан жігітпен компания есептеспей қойған. Күдіктіден жауап алу барысында ол 2013 жылғы 20 маусым күні сағат 9:50-де ұялы телефонынан Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамының қабылдау бөлмесіне телефон шалып, өзін Дима есімді азаматтын деп таныстырып, CNPC басшылығын жаңа ғимарат салу кезінде істеген еңбегіне 500 мың ақш долларын талап еткен болатын. Талабы орындалмаған жағдайда ғимарат салып жатқан кезде өзі сол ғимараттың сүйегіне орнатқан жарылғыш затты іске қосатындығын айтты. Қазіргі таңда күдікті өз кінәсін толығымен мойындап отыр. Айғақ заттар ретінде одан Nokia маркалы 2 ұялы телефон тәркіленіп, қылмыстық іске айғақ зат ретінде тіркелді. Болашақ мамандығымды таңдай отырып, мен болашағымды таңдаймын. Бүгін осы тақырыпта Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Ақтөбе филиалы ғимаратында дөңгелек үстел өтті. Шараға техникалық оқу орындарында білім алып жатқан жастар шақырылды. Жиналғандар зауыт жұмысымен етене танысуға мүмкіндік алды. Әлия Басқараева жалғастырады. Олжас Сейдалы болашақ байланыс технигі мамандықты таңдамас бұрын кәсібінің сұранысқа ие болатындығына көз жеткізген. Ырғыз ауданының жасөспірімі 2 жыл 10 ай Ақтөбе байланыс және электротехника колледжінде білім алған соң жоғары оқу орнына түсуді мақсат тұтып отыр. Жастардың 4-3 бөлігі заңгер, экономист, кедеші мамандықтарын құрайды. Әйтсе де нақ осы мамандықтар бойынша жұмыс табыла бермейді. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев нанотехнологиялық орталықтар мен зерттеу институттарын дамыту керектігін айтқан болатын. Қазірде техниктар, яғни техникалық кадрлар жетіспейді. Болашақ мамандығымды таңдай отырып, мен болашағымды таңдаймын атты шараға облыстық кәсіподақтар кеңесі, облыстық жұмыспен қамту, үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі және Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының жергілікті филиалы өкілдері қатысты. Болашақ кәсібиелерінің сауалдарына жауап берді. Сондай-ақ жиналғандар Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Ақтөбедегі филиалы өндірістік ахуалы, жұмыс қарқыны, жастар мен тәжірибелі мамандарға берілетін мүмкіндіктері туралы бейне көрініс тамашалады. Біз шақырдық Ақтөбе связь колледжі, бірінші Ақтөбе политехникалық колледж, осы Ақтөбеде мектеп оқу орындарынан 3-4 мектеп оқуымыз бар, сол оқу түлектері келіп осы жалпы түсінікті беріп жатырмыз. Болашақ маман иелерінің зауыттарылап техникалық кәсіп түрлерімен танысуына да бүгін мүмкіндік жасалды. Былтыр аталған
кәсіпорынға 70-ке жоқ жас маман жұмысқа орналасқан. Қазір 30 шақтысы тәжірибе жинақтауда. Олар 3 ай бойы өздерін көрсете білуі тиіс. Ең алдымен техникалық қауіпсіздік ережелері бойынша емтихан тапсырады. Қосымша сынақтан өте алған маманға 50,000 теңгедей көтерме ақы төленеді. Балқытушы, слесарь, электр жөндеуші, жүргізуші және басқа да техникалық мамандық бойынша жастар жылда жұмысқа алынады, дейді зауыт басшылығы. Әлия Басқараева, Александр Ульяновсков, Тәулік. Бүгін Астана күнін Ақжелкен аула клубының бүлдіршіндері де айрықша атап өтті. Жеткіншектер мерекеге орай сурет көрмесін ұйымдастырды. Көрмеге 25 суретшінің 50-ге тарта туындысы қойылған. Үздік қылқалам шеберлердің есімі ертең белгілі болмақ. Жеңімпаздар арнайы сыйлықтармен марапатталады. Бибігүл Қостәулетованың сурет үйірмесіне қатысқанына бір жылдан асқан. Осы уақыт ішінде 8 жастағы жеткіншектің жеткен жетістіктерде аз емес. Кішкене қылқалам шебердің қолынан шыққан туындылары талай мектепшілік жарыстарда топ жарған. Бүгінгі байқауға да Бибігүл құралақан келмепті. Астана күніне тарту ретінде бәйтеректің суреті бейнеленген туындысын ала келген. Мен Астана суретін салдым, онда бәйтерек және әдемі гүлдер бар. Көрмеге қатысушылардың көбісі өз туындыларында Астананың әсем ғимараттарын қылқаламның күшімен көрсетуге тырысқан. Араларында туған шаһарымыздың көрікті ғимараттарын бейнелегендер де аз емес. Ал бүлдіршіндердің енді бірі Астана күніне мерекелік ән жырларын арнап жатты. Астанам менің арман қалам, бағы бір жанған қалам, тұрады ол жап жас болып, мен үлкен болғанда да төкті нұрын оған далам. Астана сұлу қалан. Балдарға бірнеше күннен бері осыған дайындалып, өздерінің ой пікірлерін салып қағаз бетіне, соны сіздер қонақтарымызға, тұрғындарымызға көрсетуде. Жазғы кезеңде бізде үш кезеңде жазғы алаңын жұмыс істеп атыр. Арғайсында 25-30 баладан қатысып атыр. Күнде әртүрлі іс-шаралар болады. Балаларда жазғы каникул кезінен ең жақсы ұмытылмастай сәттер қалатындай қалып осы жұмысты ұйымдастырып отырмыз. Жыл сайын өткізілетін бұл дәстүрлі көрмеге бұл жолы 25 жас суретші қатысты. Бүлдіршіндердің барлығы да Ақжелкен аула клубына мүше. Клубта қазір 300-ден астам бала бар. Мұнда жеткіншектерге арнап барлық жағдай жасалған. Бүлдіршіндерге спорттық, шығармашылық, әскери тәрбие беретін арнайы үйірмелер бар. Сондай-ақ жеткіншектердің бос уақытын тиімді өткізу үшін ақысыз жазғы лагерь де ашылған. Қуанышбек Серікжан, Алексей Оразов, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.